Армысыздар, сарапшылардың айтуынша, бағаға ұсақ малдың шет елдерге тірдей сатылып кетуі әсер етті. Жалғыз себеп бұл емес әрине, бағаның өсуіне ауыл шаруашылығына қажетті техника мен жанар жағармайдың қымбаттауы және соңғы кезде мал азығының тапшылығы да түрткі болды. Себебі нарықта семіз мал жоқ. Қорадағы қойына шөп таппаған шопандар қазір аналық қойды сатып жатыр. Бұл алыпсатарлар мен шет елдіктер үшін қолайлы жағдай туғызды. Бұлай жалғаса берсе, елде қой саны қысқарып, алдағы жылдары ет бұдан шарықтап кетуі мүмкін дейді Шопан ата, ұлттық қой өсіру қауымдастығының төрағасы Алмасбек Садырбаев. Оның айтуынша, биыл шопандар үшін өте қолайсыз болды. Төл жылдағыдан екі есе аз. Мәселен, қазір республикада 12 миллион аналық қой болса, мамырдың біріндегі есеп бойынша содан тек 7 миллион қозы ерген. Ішкі нарықта ет бағасын тұрақтандыру үшін тірі мал экспортын тоқтату керек деп санайды. Шетелге тірідей малдан сатуды тоқтату керек, елдің ішінде өңдеуге шығу керек. Неге Өзбекстан бүгін алып кетіп жатыр? Өйткен өзбек мемлекеті өзінің өзбек диханына, шаруасына 4%-пен кредит беріп атыр. Қазақтың шаруасы қаншадан алып атыр? Ең кемінде 14-16%. Біз қайдағы конкуренция, қалай шыдаймыз? Заңнамаға сүйенсек, біздің Қазақстаннан ұрғашы малды сатуға болмайды мыс. Тек қана еркек мал сатылып атыр дейді. Бірақ бірде бір жерде бір байқап елестетіп көріңіздерші, таможняда басқа біреу болсын, кім ананың еркек па ұрғашысы ма айырып атыр? Ешкім айырып атқан жоқ. Сондықтан еліміздің ішінен аналық бас мал кетіп атыр. Төлді азалдық, шетелге тір малымыз кетіп атыр аналық бас. Жем шөптен қорыққан шаруалар сатып атыр. Сонда қойдың еті қымбаттамай, не қымбаттайды? Ресми мәліметке қарағанда Қазақстанда қазір 22 миллион 900 мыңдай ұсақ мал бар. Оның 11 миллион 800 мыңдайы ауыл ішіндегі қарапайым тұрғындардікі. 9 миллион 900 мыңдайы жеке кәсіпкерлер мен фермерлік шаруашылықтардың еншісінде. 1 миллион 200 мыңы ауыл шаруашылық кәсіпорындарының малы. Елдегі ұсақ малдың 5,5 миллиондайы Түркістан облысында, 4 миллион 300 мыңы Алматы, 3 миллион 700 мыңы Жамбыл облысының жайлауында. Шопан ата төлін баққандар биыл 5 айда нарыққа 132 мың тоннадай ет шығарды. Олар айтуынша, нарықтағы бүкіл тауарды салыстырмалы түрде қарасақ, ет бағасы негізсіз өскен жоқ. 12 жылы ең бізде көп қолданатын МТЗ-82 тракторы 2,5 миллион болды бағасы. Қазір 10 миллион. 4-5 сеген баттады. Жағармайымыз 50 тенге болды. Қазір біздің 1 литр солярикіміз 170-200 тенге. Енді бұл айтқанда өнім біздің бөлшектер бәрі 4-5-ге өсті. Біздің ет 1200-1300 теңге болды, қазір 2000 теңгеге де 2-3-ге де өскен жоқ. Тек 40-50%-ға жоғарылады. Біздер енді мына дүкенде 2,5 мыңнан дейді, біздер өйтіп сатпаймыз. Біздер дилдарларға мына көтерме саудаға сатамыз. Олар уже ар жағында дүкендерде мына саудагерлердің қолына тиеді. АПЕК ұйымына мүше мемлекеттер мұнай өндірісіне қатысты келісімді келер жылдың соңына дейін ұзартты. Сондай-ақ 5,8 миллион баррель деңгейіндегі шектеу алынғанға дейін тамыз айынан бастап, ай сайын тәулігіне 400 мың баррельге ұжымдық ұлғайту туралы шешім қабылдады. Яғни біздің ел келер айдан бастап мұнай өндірісін көбейтеді. Қазақстан үшін тәулігіне 1 миллион 491 мың баррель өндіруге мүмкіндік берілді. Сондай-ақ Ресей мен Сауд Арабиясына келер жылдың мамырынан бастап тәулігіне 11,5 миллион бөшке мұнай өндіруге рұқсат берілді. Нарықтағы ахуалды бағамдап оң шешім қабылдау үшін ұйымға мүше мемлекеттердің өкілдері 1990-да тағы бір рет бас қосуға уағдаласты. Сарапшылар шектеу шаралары келер жылдың 40-күйегінде алынады деп топшылайды. Дизельдің бағасы төмендейді. Елдің бәсекелестікті қорғау және дамыту агенттігі жанармай құю бекеттеріне осындай талап қойды. Мамыр айынан бастап еліміздің оңтүстігінде жанармайдың бұл түрі қымбаттағаны айтылған еді. Агенттік мамандар арнайы зерттеу жүргізіп, бағаның негізсіз өскенін, яғни алыпсатарлық сипатқа ие екенін анықтады. Осыған байланысты жанармай құю бекеттерінде ескерту жасалды. Бүгінде Нұр-Сұлтан, Алматы, Шымкент қалалары мен Қызылорда, Жамбыл, Түркістан, Алматы облыстарында дизельдің литрі 2-5 теңге аралығында төмендеді. Айта кетейік, 1 шілдеден бастап елде дизель отынына акциз бағасы тоннасына 540 теңгеден 9300 теңгеге дейін көтерілді. Бұл алдағы уақытта бағаны қайта көтерілуіне әсер етуі мүмкін. Енді валюта бағамына тоқталай. Қазақстан қор биржасында ақшының 1 доллары 426 теңге 49 тиынға тең, еуро 503 теңге 95 тиын, ал ресей рублі 5 теңге 74 тиын деп белгіленді. Әзірге айтарымыз осы.
келесі сағатта жүздескенше.